وَلَا تَجْعَلْ يَدَكَ مَغْلُولَةً اِلَى عُنُقِكَ. Allah sözünü жалғап айтады. Және қолыңды мойныңа ілме. وَلَا تَبْسُطْهَا كُلَّ الْبَسْطِ. Және оны барынша жайыпта тастама. فَتَقْعُدَ مَلُومًا مَحْسُورًا. Олай жасасаң, қиналған күйінде, біреуден, біреуге жақпаған күйінде, яғни жамандалған күйінде, қиналған күйінде қаласың. Адамға Алла Тағала біреуге жақсылық жасау мағынасын айтып отыр. Яғни өткен сабағымызда ағайын туысқа, ата-анаға жақсылық жаса деген міндет деп қойды ма? Енді соны түсіндіріп келе жатыр. Егер бере алсаң, бер. Бере алмасаң, жылы сөйле. Енді қай халде де дейді? Қандай халде де? Сен қолыңды мойныңа қойып алма дейді. Яғни қолыңды тығып, ешкімге бермеймін деп, менде жоқ деп отырма дейді. Уәла табсутха куллал басты. Және оны жайыпта тастама дейді. Осыны жасайтын болсаң, яғни қолыңды мойныңа қойып, менде жоқ десең, немесе қолыңды жайып ал, мә ала беріңдер десең, екеуі де біреуі жетпей қалған, біреуі артық та енді. Не болады екен десе, фатақуда мәлума махсура. Сондай жасайтын болсаң, жамандалған күйінде, яғни дұрыс жасамаған адамдардың қатарында боласың. Және махсура, және қате жасап, өз-өзіңді қысып, өз-өзіңнің жолыңды бекіткен адамдардан боласың. Әр нәрсенің өзінің орны бар екен. Халқымызда сол үшін айтады. Тәтті болма дейді, жұтып қояды дейді халық. Ащы болма дейді, түкіріп тастайды дейді. Ортасы бола ма дейді. Баланс, байқадыңыз ба? Ортадағы тепе-теңдікті сақтау. Дәл бұл осы қаражат, біреуге бір қандай да бір сөз, іс жәрдемі кезінде де ортаны ұстаныңыз. Барынша жәрдем бер десе төселіп, қадырыңды білмеген адамға астына жата қалма. Немесе дым жоқ екен, жоқ жоқ деп қайтарып тастама. Тіпті сенде жоқ болса да не істеу керек? Оған сөз жәрдеміменен ақыл айтсаң да, оны мақтасаң да, қуаттасаң да, медеттесең де жылы сөз айт. Дым болмаған. Міне осындай ережелерді ұстансаңыз, сіз жұрт алдында да, Алланың алдында да дұрыс жасаған адам болады екесіз.